İnternet желісі биологиялық белсенді қоспалар жарнамасын жүргізуде таптырмас құралға айналды. Қоспаларда түр-түрімен ұсынған жарнамадан көз сүрінеді және өзіңіз айтпақшы. Я кейде бұл жарнамалар қарамай өтіп кетсең де қайталана береді. Иә. Міне, осы қоспалардың жарнамасына да тұрақты түрде бақылау жүргізілуде екен. Мәселен, былтырдың өзінде қарашадағы мәлімет бойынша 13325 ақпарат таратушы тексерістен өткен. Сөйтіп, мемлекеттік тіркеуден өтпеген қоспаларды жарнамалаған 3759 профиль бұғатталған. Әрине, денсаулыққа тікелей қатысты бар өнімдердің бақылауда болғаны дұрыс және бұл қоспалардың бағасының өзі арзан емес. Иә, баға демекші, марал, дәрі-дәрмек құнына да қатысты жұртшылық жиі шағым айтып жатады. Қазір нарықтағы ахуал қандай екен, бұл жайында әріптесіміз Нұрғанат Ханапиядан білсек. Нұрғанат, сонымен дәрі-дәрмек бағасы қымбаттады ма? Қайырлы таң. Қайырлы таң, әріптестер. Иә, денсаулық сақтау министрлігінің ақпаратына сенсек, былтыр бір жылдың ішінде дәрі-дәрмек бағасы 13%-ға қымбаттаған екен. Енді бұл бағадан бұрын мен қазір отандық фармацевтикадағы жалпы ахуалға тоқталсам деймін. Жақсы. Нарықтағы отандық дәрі-дәрмек үлесін 50%-ға жеткізу міндеті тұр. Бұл межеге алдағы 5 жылда қол жеткізуіміз керек. Былтыр салаға 22 миллиард теңге көлемінде инвестиция құйылды. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сүйенсек, дәрі-дәрмек пен медициналық бұйым шығаратын 15 жаңа кәсіпорын ашылды. Қазіргі уақытта отандық фармацевтика өнеркәсібінде 160-ға жуық өндіруші жұмыс істейді. Олар 1000-нан астам дәрі-дәрмек пен 1800-ден аса медициналық бұйым түрін шығарады. Бұдан бөлек 10 вакцина түрі бар. Былтырғы жылдың 10 айында 115 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Дәрі жасау көрсеткіші бойынша Шымкент, Алматы қалалары мен Алматы облысы көш бастап тұр. Сырттан келетін дәрі-дәрмек те аз емес. Денсаулық сақтау министрлігі ұсынған мәлімет бойынша 2022 жылы 1 миллиард 700 миллион теңгенің өнімі импортталды. Ал былтырғы жылдың 10 айында 1 миллиард 300 миллион теңгенің дәрісі сатып алынды. Негізгі импорттаушылардың қатарында Ресей, Германия, Италия мен ақш бар. Бағасы туралы сөз қозғасақ, соңғы мәліметке сәйкес былтыр дәрі бағасы алдыңғы жылмен салыстырғанда 13.6%-ға қымбаттады. Өңірлер арасында ең жоғары қымбатшылық Ақмола облысында анықталды. Мұнда 22%-ға баға көтерілген. Сондай-ақ алғашқы үштікке 20% қымбатшылықпен солтүстік Қазақстан облысы, 17%-бен Алматы қаласы енді. Ал ең арзан дәрі-дәрмек Түркістан облысында. Мұнда дәрі 5%-ға қымбаттады. Баға шикізат тасымалдау шығыны мен инфляцияға тікелей тәуелді екені белгілі. Алайда оның құны денсаулық сақтау министрлігі бекіткен межеден аспауға тиіс. Министрлік жылына 2 мәрте 7000-ға жуық дәріге шекті баға белгілейді. Ал көрсетілген сомадан қымбатқа сатқандарға айыппұл салынады. Қазақстан дәрі-дәрмектің бағасын мемлекеттік реттеуі бар санаулы елдердің бірі. Қазіргі таңда 23 жылдан қазіргі күнге дейін шекті бағадан асып кету 16 фактісі тіркелген болатын. Яғни 2 миллион теңгеден аса көлемде айыппұл түрінде жауапқа тартылған еді. Медициналық және фармацевтикалық бақылау комитетінің аумақтық департаменттері бар. Сонда жүгінсе болады. Біріншіден, екіншіден телефонда дәрі кезет мобильді қосымшасы арқылы шекті бағаны көріп, немесе шекті бағадан асыра сату фактісі тіркелген анықталған жағдайда өтініш қалдыруына болады. Яғни министрлік өкілдің айтуынша, дәріханадағы баға белгіленген мөлшерден асып кетсе, қосымша арқылы шағымдануыңызға болады. Ол үшін әрине қолыңызда дәлеліңіз болуы қажет. Қымбатшылықты ауыздықтау үшін үкімет отандық өндірісті нығайтуға күш салуда. Инвесторларды көптеп тартуға назар аударып отыр. Нормативтік құқықтық актілерді жетілдіруді қолға алды. Мамандар құжаттандыру мәселесін реттемей алға басу қиын дейді. Бізде жаңағы дәрілік заттар мен медициналық бұйымдарды өндіру үшін және нарыққа шығару үшін 5 жылға дейін уақыт өтеді. Оның ішіне не кіреді дейсіздер? Оның ішіне жарым жылға дейін сараптама жасау, мемлекеттік тіркеуден өту. Екіншіден, бізде бағалар тіркеледі. Оған да 1,5 жылға дейін уақыт өтеді. Бағасы тіркелгеннен кейін бірыңғай дистрибьюторымыздың өзінің жаңағы сатып алатын тізімі бар. Сол тізімге ілу үшін тағы 1 жылымыз өтеді. Инвесторларға жағдай жасау көзделіп отыр. Яғни мұнда кедендік баждар мен импортқа салынған құн салығынан босату, мемлекеттік затты гранттар беру, арнайы экономикалық аймақтардағы кәсіпорындарды қосымша құн салығынан, мүлік және жер салығынан босату көзделген.
Екінші бір бағыты Big Pharma деп атаймыз. Шетелдік ірі фармацевтикалық компаниялардың өндірісін Қазақстан аумағында оқшаулау арқылы инвестициялар тарту бағыты болып табылады. Айта кетер болсам, Pfizer, Roche, General Electric, AstraZeneca, Samsung Medicine секілді ірі компаниялармен бүгінгі таңда ортақ инвестициялық жобалар қолға алынуда. Қазіргі таңда 22-ші жылғы көрсеткіштермен ғана нақтылап айта аламыз. 22-ші жылғы көрсеткіштермен 20% өзіміздің отандық тауар өндірушілердің үлесі, ал қалған 80% импорттау. Дегенмен қымбатшылық кезеңінде осал топтар да назардан тыс қалған жоқ. Сирек кездесетін дертке шалдыққан науқастардың дәрісіне бюджеттен 75 миллиард теңге бөлінді. Сонымен қатар былтыр мемлекет қазынасы мен міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорынан медициналық қызмет көрсетуге 2,5 триллион теңге жұмсалды. Осы жерде айтып өтетіні, денсаулық сақтау саласына бөлінетін қаржы көлемі жыл санап 20% ұлғайып келеді. Соңғы 5 жылда отандық фармацевтика нарығы 2 есе өсті. Бүгінгі дайындаған ақпарат легі осындай болды. Әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Нұрғанат, ақпаратыңызға рахмет. Шынымен де өте жақсы бір ақпаратпен бөлістіңіз. Сонда егер дәріханаға барған кезде біз бағаның қымбат екенін байқасақ, дәрі KZ мобильді қосымшасынаға жаза аламыз, иә? Дұрыс түсіндіңіз. Яғни суретке түсіріп аласыз. Егер мүмкіндік болса, видеоға да түсіруге болады. Осы жаңа дәлеліңізді, дерегіңізді жаңа дәрі KZ қосымшасына тіркеліп, жаңа сол жерге тіркеп қоюға болады. Немесе аумақтық департаменттер болады, бағаны қадағалау бойынша сол жерге барып, арыз шағым тастауға болады. Сосын сол бойынша шара қабылданады, министрлік тарапынан жаңағы кәсіпкерге айыппұл салынады, басқа да шаралар жүргізіледі. Ал осы қосымшада шекті баға белгіленген бе? Біз дәрінің шекті бағасын қайдан білеміз деген? Ол қосымшада дәрінің шекті бағасы бар, қандай сомадан қандай сомаға дейін аспауы керек деген бәрі көрсетіліп тұрады сол жерде. Жақсы, рахмет ақпаратыңызға, хабарымызды жалғастырамыз.